Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – Қызыл жұлдызға саяхат. Бүгінгі сабақта мәтінді оқып, мағынасын түсінесің. Қосымшалы сөздерді ауызша және жазбаша қолданасың. Қызыл жұлдыз туралы білесің. Бүгінгі сабағымыздың жаңа сөздермен танысайық. Шұңқыр, қатпар, жанартау. Ал енді сөздерді мұқият тыңдаймыз және дұрыс қайталаймыз. Шұңқыр, қатпар, жанартау. Жақсы? Суретке назар аударамыз. Оқушылар, бұл қызыл жұлдыз ғаламшары. Қызыл жұлдыз шұңқырлар мен қатпардан тұрады. Онда таулар бар, және судың іздері бар. Ал енді мәтінді дауыстап оқиық. 1997 жылы ең алғаш қызыл жұлдызға геолог мәшинелер жеткізілген. Одиссей, Спирит атты робот мәшинелер қызыл жұлдыз туралы алғашқы мәліметтерді суретке түсіріп, жерге жеткізіп отырды. Қызыл жұлдыз сөнген жанартау қатпары. Ол шұңқыр және таулардан тұрады. Қызыл жұлдызда жердегі таудан биік таулар бар. Ғалымдардың айтуынша, қызыл жұлдызда бұрын су болған. Қызыл жұлдыз жерден 2 есе кіші. Қызыл жұлдыз ғаламшарында өмір сүруге болмайды. Ал енді мәтін бойынша сұрақтарға жауап берейік. Сұрақтарымыз: ең алғаш қызыл жұлдызға геолог мәшинелер қай жылы жеткізілді? Қызыл жұлдыз неден тұрады? Қызыл жұлдыз жерден үлкен бе? Ойланамыз, сұрақтарға дұрыс жауап береміз. Жауаптарымыз дайын ба? Ендеше тексерейік. Ең алғаш қызыл жұлдызға геолог мәшинелер 1997 жылы жеткізілген. Қызыл жұлдыз таулар мен шұңқырлардан тұрады. Қызыл жұлдыз жерден 2 есе кішкентай. Жарайсыңдар оқушылар, жауаптарың дұрыс деген ойдамын. Келесі тапсырмамыз – сөйлемдерді толықтыр. Қажетті сөздер – таулар, болмайды, робот мәшинелер, су. Сөйлемдерді оқимыз, мағынасына қарай сөздерді орналастырып шығамыз. Бастайық. Ал енді сөйлемдерді оқып шығайық. Одиссей, Спирит атты робот мәшинелер қызыл жұлдыз туралы алғашқы мәліметтерді суретке түсірді. Ғалымдардың айтуынша, қызыл жұлдызда бұрын су болған. Қызыл жұлдызда жердегі таудан биік таулар бар.
Қызыл жұлдыз ғалам шарында өмір сүруге болмайды. Жарайсыңдар, оқушылар, келесі тапсырмаға назар аударайық. Сөйлемдерді суретпен сәйкестендір. Сөйлемдерді оқып шығамыз. Мағынасына сай келетін суреттерді табамыз. Сөйлемдеріміз. Бірінші, қызыл жұлдыз қатпардан тұрады. Екінші, қызыл жұлдызға геолог мәшинелер жеткізілген. Үшінші, қызыл жұлдыздың түсі қызыл. Төртінші сөйлем, қызыл жұлдыз жерден 2 есе кішкентай. Суреттерге мұқият қараймыз, сай келетін суреттерді табамыз. Ал енді тексерейік. Қызыл жұлдыз қатпардан тұрады. Қызыл жұлдызға геолог мәшинелер жеткізілген. Қызыл жұлдыздың түсі қызыл. Қызыл жұлдыз жерден 2 есе кішкентай. Жарайсыңдар, оқушылар, келесі тапсырма. Кестені толтыр. Кестеде не, қандай, неше сұрақтары берілген. Сөздерді оқимыз, қандай сұраққа жауап беретінін табамыз. Сөздеріміз ғаламшар, қызыл, қызыл жұлдыз, мың, үлкен, жер, екі, қатпарлы, жүз. Ойланамыз, қандай сұраққа жауап береді. Ал енді тексерейік. Не, ғаламшар, қызыл жұлдыз, жер. Қандай, қызыл, үлкен, қатпарлы. Неше, мың, екі, жүз. Тамаша. Тиісті қосымшаны жалға. Сөйлемдерді оқиымыз, мағынасына қарай сай келетін қосымшаларды дұрыс жалғаймыз. Бастайық. Ал енді сөйлемдерді оқып шығайық. Менің саяхаттағым келеді. Сенің саяхаттағың келеді. Сіздің саяхаттағыңыз келеді. Оның саяхаттағысы келеді. Жарайсыңдар, оқушылар, сонымен бүгінгі сабақтан не үйрендік? Мәтінді оқып, мағынасын түсіндік. Қосымшалы сөздерді ауызша және жазбаша қолдандық. Қызыл жұлдыз туралы білдік. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар!